Өзге елдің президенттері мен жоғары мәртебелі қонақтарының кортежін ілестіріп жүру мен олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бұл міндет Астана қаласы полиция департаменті патрульдік полкының мамандандырылған батальон құрамындағы мотоциклдер эскорты қызметіне жүктелген. Қосаяқты темір тұлпарларда тізгіндеген полицейлер қазір шілде айында болатын Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне дайындықтарын пысықтап жатыр. Толығырақ әріптесім Риат Шонидің бейнематериалында. Шілде айының басында елде ауқымды халықаралық шара өтеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті. Бұл шараға көптеген елдің мемлекет басшылары келеді деп жоспарланған. Мәртебелі меймандарға құрмет көрсету үшін олардың кортежін мотоэскорт взводы ілестіріп жүретін болады. Қазір жігіттердің дайындығы қызға. Мотоциклдерден тұратын эскорттық взвод елде 1997 жылы құрылған болатын. Басты міндеті елге келетін жоғары мәртебелі меймандардың кортежін ілестіріп жүру. Взвод заманауи мотоциклдермен қамтылған. Бізге BMW маркалы RT950 атты BMW мотоциклы ұсынылған. Шетелден келген ресми мәртебелі тұлғаларды ілестіріп алу жүруге арналған негізгі міндеттері. Біздің ол жерде ілестіріп алу жүруде жаңағы охраняемый лица дейді ғой, сол тұлғаларды жаңағы қорғап жүру болып саналынады. Яғни біз охраняемый автокөліктің ең алдында жүреміз, және де шет жақтарында, және ең артында автокөлікті әртүрлі оқиғалардан қорғаймыз, негізгі мақсатымыз. Мотоэскорт взводы елге мәртебелі мейманның келуіне бір ай қалғанда дайындықтарын бастайды. Жоспарланған маршрутты ең әуелі өздері бір емес бірнеше мәрте жүріп өтіп, кем-кетіктерін түзейді. Барлық іс-әрекет біркелкі әрі үйлесімді болуы қажет. Біркелкі жүру керек, бәрі бір пәрменмен, бірдей маневр, бірдей жылдамдықты ұстап отыру үшін арамыздағы бір арнайы инспектор бар, сол кісінің бұйрығымен. Пәрменмен бәрі орындалады, іс шараларын барлығы. Маневр жасауға, әр жылдамдықтарға, кез келген бұрылыстарға, бәріне жаттығулар жасаймыз, толығырақ дайындалып, құлаққымыз, және оның бәрі біріншіден өзіміздің қауіпсіздігімізге байланысты, және біркелкі әдемі болуға байланысты жұмыс жатқарамыз. Бұл взводқа өту оңай емес. Кандидат қатаң іріктеуден өтеді. Басты талап қосаяқты темір тұлпарды тізгіндеп, түрлі кедергілерден сүрінбей өте білуі қажет. Себебі кортежді ілестіріп жүру барысында кез келген оқыс оқиға туындап қалуы мүмкін. Рим папасы келген кезде ол кісінің жаңа келген арнайы өзінің көлігі болып, ол көліктің жаңа көлемі өте қысқа. Қысқа болған кезде біз ілестіріп алып жүру кезінде сол көліктің төрт дөңгелегінде төрт мотоцикл жүреді екі жағында. Ол жаңа көлік қысқа болғандықтан әр мотоциклдің арасындағы дистанцияда өте қысқа болғандықтан ол жерде сәл енді қиынырақ болды. Аэропортта шығарып салып жатқан кезде Рим папасы арнайы көлігімен біздің сапта тұрған мотоциклдарға тоқтап, өзінің жаңа ризашылығын білдіріп. Мотоэскорт взводы Қазақстанда тек Астана мен Алматы қаласында ғана бар. Мәртебелі меймандарға құрмет көрсетуден бөлек, бұл мамандар қоғамдық орындарда тәртіптің сақталуында қамтамасыз етеді. Көшелерде патрульдік кезекшілік ұйымдастырып, жол ережесін бұзған мопед, мотоцикл жүргізушілерін анықтайды. Риат Шони, 24 кезет.